Ағымдағы жылы адал көмек жобасы іске қосылды. Мақсаты азаматтарға құқықтық сауаттылығын арттыру, сонымен қатар өмірлік маңызды мәселелерді шешу үшін халықтың әлеуметтік әлсіз топтарына құқықтық көмек көрсету болып табылады. Бұл ретте халық кез келген қызмет түрімен бірге құқықтық кеңесті электрондық үкіметтен алуға мүмкіндіктері бар. Бүгінгі таңда Степногорск қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мемлекеттік қызметтер бойынша 26 мемлекеттік қызмет көрсетіп отыр. Оның ішінде 9-ы электрондық үкімет порталы арқылы жүргізілуде. Жыл басынан бері 300-ге жуық мемлекеттік қызмет түрі көрсетілген. Хотелось бы отметить по государственным услугам именно отдела занятости и социальных программ города Степногорск. Ағымдағы жылы карантиндік шектеулерге байланысты мемлекеттік бағдарлама қабылданды. Ол 42500 теңгені құрайтын әлеуметтік төлемдер. Осы жоба аясында жалпы өңір бойынша 483 миллион теңге сомасына 11 мыңнан астам азамат аталған төлемді алды, деп отыр бөлім басшысы. Мұнымен бірге коммуналдық төлемдер үшін берілетін 15 мың теңгені құрайтын әлеуметтік төлемдер де іске қосылды. Ағымдағы жылдың 25 маусымына дейін жүргізілген аталмыш бағдарлама аясында өңіріміздің 3 мыңнан астам тұрғыны қамтылған.